Өңірде коронавирус инфекциясын жұқтырған тағы 5 адам тіркелді. Олардың үшеуі бұрын қауіпті вирусты жұқтырғандармен байланыста болған бейнеуліктер. Ал қалған 2 науқас дәрігерге көрінуге барған кезде індетті жұқтырғанын білген. Бірі Қарағия, бірі Түпқараған ауданының тұрғыны. Қазір оларға тиісті ем жүргізіліп жатыр. Науқастармен қарым-қатынаста болғандар анықталып, ауру ошақтарына дезинфекциялық жұмыстар жүргізілді. Сонымен облыста вирус жұқтырғандардың саны 172-ге жетті. Ақтауда 36, Жаңаөзенде 25, Маңғыстау ауданында 7, Мұнайлы ауданында 5, Түпқараған ауданында 1, Қарағия ауданында 31, Бейнеу ауданында 67. Жазылып шыққан 103, қайтыс болған 1 адам.